Арман туралы әңгіме. Тәрбиелік оқиға. Үйде Арман ата-анасына жиі дөрекілік танытатын. Анасы оны жылы дауыспен асқа шақырғанда, ол ашуланып жауап беретін. Әкесі сабырмен сөйлескісі келгенде, Арман одан сайын дөрекі болатын. Тәрбиелік ой. Ата-анаға құрмет әр баланың ең бірінші міндеті. Мектепте де жағдайы жақсы емес. Арман мұғалімдерді тыңдамайтын, тапсырма орындамайтын. Үзіліс кезінде сыныптастарын итеріп, ұрсып қалатын. Сол себепті оны ешкім футбол командасына қоспайтын. Ол жиі жалғыз қалып, алаңның шетінде тұратын. Тәрбиелік ой. Қарым-қатынас пен сыйластықсыз адам қоғамнан алыстайды. Бір күні үзілісте Арман бір оқушыны қатты итеріп жібереді. Екеуі де құлайды. Басқа балалар бірден жүгіріп келіп досына көмектесті, ал Арманға ешкім назар аудармады. Сол сәтте ол алғаш рет шынайы жалғыздықты сезінді. Тәрбиелік ой. Басқаларға жасаған әрекетің өзіңе қайта оралады. Ол күні мұғалім оған жақындап, жай ғана айтты: Арман, егер сен дөрекі сөйлеп төбелессең, басқа балалар сенімен дос болғысы келмейді. Сен өзіңді жалғыз қалдырып жүрсің. Тәрбиелік ой. Мұғалім тек білім беруші емес, өмірлік бағытты көрсетуші. Кешке Арман бөлмесінде ұзақ отырды. Ол өз әрекеттерін ойлады. Ата-анасына дөрекілік, мектептегі ұрыс-керіс, жалғыздық. Сол кезде ол алғаш рет түсінді. Жаман мінез ешқашан жақсы нәтижеге әкелмейді. Ол тек жалғыздыққа апарады. Тәрбиелік ой. Өз қателігін түсіну өзгерудің бірінші қадамы. Арман өзгеруге шешім қабылдады. Ол ата-анасына барып, шын жүректен кешірім сұрайды. Апа, әке, мені кешіріңіздер, мен қателестім. Ата-анасы оны құшақтап кешіреді. Мектепте де ол достарынан кешірім сұрады. Балалар таң қалды, бірақ оны қабылдады. Тәрбиелік ой. Кешірім сұрай білу үлкен адамдық қасиет. Арман сабағына көбірек көңіл бөле бастады. Оған әсіресе робототехника қатты ұнады. Сабақтан кейін ол қосымша үйірмеге қатыса бастады. Алдымен жай ғана қарап жүрді, кейін көмектесті. Ал біраз уақыттан соң күрделі жобалар жасай бастады. Тәрбиелік ой. Еңбек пен қызығушылық адамды дамытады. Ол түрлі жарыстарға қатыса бастады. Көп ұзамай облыстық, республикалық, тіпті халықаралық деңгейге жеңімпаз атанып, үлкен жетістіктерге жетті. Тәрбиелік ой. Еңбек пен табандылық әрқашан үлкен жеңіске жеткізеді. Уақыт өте келе Арман білімге де, адамдарға да құрметпен қарауды үйренді. Ол мектепті үздік бітірді. Мұғалімдер оны мақтан тұтты, сыныптастары оны сыйлайтын болды. Тәрбиелік ой. Жақсы мінез табыстың негізі. Бірнеше жылдан кейін Арман техникалық университетке түсті. Сол жерде ол өзінің алғашқы ақылды электромобилін жасады. Бүгінде болашағына сеніммен қарайды. Бұл оқиға бізге маңызды сабақ береді. Тәрбиесіз білім болмайды, ал білімсіз болашақ жоқ. Оқушылар, әрқашан есте сақтаңдар. Жақсы мінез, жақсы өмірдің бастауы.